Ал Шымкентте 500-ге тарта отбасы апатты жағдайда тұрған пәтерлерде тұрып жатыр. Әбден тозығы жеткен көпқабатты үйлердің кейбірі осыдан 85 жыл бұрын салынған. Шатырлары сынып, қабырғасы жарылғанымен бұл үйлер әлі күнге авариялық нысандар санатына кірмеген. Атапкенен бәрі шіріп тұр, солар жарылып, төбеме сық су. Мынау жерге сық су ақтан. Соны енді панермен істеп қойдық. Үш бөлмелі пәтердің барлық қабырғаларына алаша кілем ілінген. Сәндік емес, астындағы сылағы түсіп қақырап жарылып кеткен қабырғаны көрсетпеу үшін. Олаздай жыртық үйдің шатырынан ағатын жаңбыр суынан қабырғалар сарғайып кеткен. Тіпті ағаш еден шірей бастаған аңғал-саңғал терезелер қиюласпайды. 8 перзент өсірген Мәнсия апа жарты ғасырдан бері осы пәтерде тұрып келеді. Патологым түсіп қалған. Қорқамыз, қолымыз сықырлап тұр. Сәл бірдеңе болса бәріміздің даусымыз бір-бірімізге естіледі. Ағаш қой енді. Ағаштан тұрғызылған екі қабатты үй 1935 жылы салынған. Бір кездегі сәулетті баспана қазір тап орталықта жапырайған кепеге айналған. Өткен ғасырдың 40-шы жылдарында салынған мына көпқабатты үйлер де апатты жағдайға жеткен. Көп балалы тұрмысы төмен отбасылар амалсыз осында пәтер жалдап тұрып жатыр. Бір көшенің бойында осындай көпқабатты 15 тұрғын үй бар. Сырты әзірге бүтін көрінгенмен ішіне кірудің өзі қорқынышты. Ең сорақысы Шымкентте бертінде салынған үйлердің өзі де бүліне бастады. Табаны дұрыс тегістелмегендіктен Уәлиханов көшесі бойындағы 5 қабатты үй қисайып барады. Дом как бы на месте не стоит. Төменгі жағы 2, жоғарғысы 15 сантиметр орнынан жылжып кеткен. Бір тәуірі зілзаладан аманбыз. Бола қалса үйіміз жермен жексен болып, үйінді астында қалатынымыз анық. Шаһарда 2000-нан астам көпқабатты үй болса, соның тек 28%-ы кейінгі 30 жылда салынған. Жоспарға сай, тозығы жеткен 45 ескі баспана бұзылып, орнына жаңасын салу жоспарлануда. Біріншісі, жаңағы тұрғындарға инвестор жаңа үйлер салып береді. Екіншіден, жаңа сол орында салынатын үйлер берілгенше, уақытша пәтерге тұрып тұрады, кейін оларға сол үйлерден өзінің пәтеріне сәйкес шаршы метрлі пәтерлер беріледі жаңадан. Ескі баспаналарды жыл сайын шетінен жаңарту үшін шаһарда реновация бағдарламасы қабылданбақ. Соның нәтижесінде ескі инфрақұрылым жаңартылады. Бірақ бұл бастаманың игілігін көру үшін тұрғындарға кем дегенде 2 жыл күтуге тура келеді. Шымкент қаласының Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.